Сәлеметсіздер ма? Мырзағалиева Гүзелді Мешітбайқызы. 20-шы ғасыр басындағы қазақ әдебиеті 3-ші дәріс. Міржақып Дулатұлының әдеби шығармашылығы. Мен біткен ойпан жерге аласағаш, емеспін жемісі көп тамашағаш. Қалғанша жарты жанқам мен сенікі, пайдалан шаруаңа жара салаш. Міржақып Дулатов. Өмірінің соңына дейін рухы биік ақын еліне қызмет етті. 1885 жылы Торғай уезінің Сарқопа деген жерінде Міржақып Дулатов дүниеге келген. 1887 жылы Міржақып 2 жасында анасынан айырылды. 1889 жылы әкесінен айырылды. 1897-1902 жылдары Торғайдағы 2 сыныптық орыс қазақ училищесіне түсіп, ауыл мұғалімі деген атақ алып шығады. 1902-1909 жылдары мұғалім болып бала оқытады. 1906 жылы Серке газетінде Оян қазақты бастырып шығарады. 1909 жылы Оян қазақ жинағы басылып шықты. 1910 жылы алғашқы роман Бақытсыз Жамал романын жазды. 1911 жылы Оян қазақ кітабын жазған үшін жазықсыздан Семейде абақтыда отырды. 1913 жылы Ахмет Байтұрсыновпен бірге қазақ газетін шығарады. Азамат жинағы жарық көрді. 1924 жылы Орынборда өткен қазақ білімпаздарының тұңғыш жиналысында халық ағарту мәселелеріне байланысты баяндама жасайды. 1926-28 жылдар аралығында Еңбекші қазақ ауыл тілі газеттерінде әдеби хатшы болып қызмет істейді. 1928 жылдың аяғында кеңес құрылысқа қарсы жасырын әрекет етті деген жала жабылып тұтқынға алынады. 1935 жылы Міржақып Дулатов лагерде қайтыс болады. Міржақып Дулатов шығармалары ұлтты оятқан кітап. Міржақып Дулатовтың Оян қазақ кітабының ізімен жазылған Міржақып Дулатовтың таңдамалы шығармалары қазір көптеп шығарылуда. Міржақып өзінің оқытушылық қызметін Қошымбек ауылының Терісбұтақ жерінде бастайды. Торғай өңірінде аз ғана мерзім ішінде ол танымал мұғалім болады. Міржақыпқа ақсақалдар, немерелерін, ата-аналар, алыс ауылдардан балаларын әкеліп оқытады. Балалардың оқуға, сауатын ашуға, қазақ ауыз әдебиетіне құмарлығын ескеріп, Міржақып қазақша хрестоматиялық оқу кітабын құрастыруға кіріседі. Халықтық мейрам мен шерулер кезінде ол ел аузында сақталған мақал мәтел, шешендік сөздерді, ұлттық ойындарды жазып алып жүреді. Ал ауылдарда мұғалімдік қызметін атқара жүріп, Міржақып жәбір көрген, теңдігі жоқ қазақ халқының қойнауында үлкен дауылдың пісіп жетілгенін көреді. Саяси жер аударылғандардың арқасында ол бір жолата патшаның отарлау саясатына қарсы күрес жолына түседі. Арада мұғалімдік қызметін атқара жүріп, Міржақып жәбір көрген, теңдігі жоқ қазақ халқының қойнауында үлкен дауылдың пісіп жетілгенін көреді. Саяси жер аударылғандардың арқасында ол бір жолата патшаның отарлау саясатына қарсы күрес жолына түседі. Әлеуметтік саяси жағынан алғанда бұл кезең патшалықтың қазақ даласына отаршылықты күрт күшейтіп, онсыз да қағажу елге дізесін батыра түскен жылдар еді. Өйткені ғасырдың аяқ кезінде қауымнан босатылған орыс шаруалары жаппай қазақ өлкесіне көшіріліп, патша әкімшілігінің зорлығы мен жергілікті халықтың оты, суы мол, ең шұрайлы жерлері қоныстанушыларға таратып әперілді. Бұл жағдай сол кезде ұлттық сана сезімдерді оятып, туған халқының қамын ойлай бастаған қазақтың зиялы азаматтарына қозғау салды. Олар
адамзаттың тарих көшінен қаға беріс қалып, қалың ұйқыда марғау жатқан қараңғы елдің тығырықтан ең бірінші қадамы надандықтан арылу, ілгері елдердің қатарына қосылып, өнер білімге тартылуы деп білді де, олар осы бағытта насихат жұмысын өрістетті. Міне осындай тарихи ахуалда ел ішінде жас ұрпаққа білім берген Міржақып сияқты көз ашық көкірегі ояу жас мұғалім халықтың тағдырына байланысты саяси әлеуметтік мәселелерден оқшауланып қала алмады. Өрелі оймен өршіл талап өз бойынан сәтті ұштастық тапқан жайсаң жас алыс қияндарды аңсаған алғыр қырандай өмірден кең өрсіз деген мұғалім жігіт 1904 жылы арқада қазақ оқығандарының бас қосатын бір орталығы омбы қаласын аттан. Осы сапарында өзінің болашақ ұстазы Ахмет Байтұрсыновпен кездеседі. Соған еріп Қарқаралыға барады. Ондағы ұлттық демократиялық қозғалысқа белсене араласады. Отты сөзімен, орнықты ісімен көзге түскен 20-дағы жас жігіт сол жердегі зиялы топтың өкілі ретінде қазақ конституциялық демократиялық партияның орталығы Оралдағы съезіне қатысатты. Соның делегаттары қатарында 1906 жылы Петербургке, 1907 жылы Петербургте жалғыз ғана нөмір шығатын Серке газетінде осы жылдары Міржақыптың жастарға деген өлеңі басылады. Ал осы газеттің жарық көре алмай кеткен екінші санына Дулатов біздің мақсаттарымыз атты бас мақала жазған екен. Газеттің шықпай жатып тұншықтырылуына басты бір себеп болған осы мақала екен дегенде деректер бар. Бұл кезде Міржақып белсенді қайраткер, саяси күрескер ғана емес, сонымен бірге шабытты ақын ретінде де таныла бастаған. Оның тұңғыш өлеңдер жинағы 1909 жылы Қазан қаласында Шарық баспасынан «Оян қазақ» деген атпен басылып шығады. Жаңа ғана оқу білімге тартылып, ана тіліндегі алғашқы басылымдарға ынта ықыласы арта түскен қазақ оқырмандары арасында бұл кітаптың әсері өте күшті болады. Бірақ бұл кітап жас авторға халық арасындағы абырой беделмен бірге патша әкімдерінің тарапынан қуғын сүргінді ала келеді. Мұғалім жігіт тергеу органдарының бақылауын алынады. Ақыры ол туған жерден тайғақтап өзі көрген омбы жаққа Ақмола облысында Қызылжар қаласына қарай жылыстап кетеді. Осының артынша «Оян қазақ» та кәмпескеленеді. Поэзияда қаламы төселіп қалған автор енді жаңа бір шабытпен проза саласында күрделі жанрда күш сынап көрмек болады. Ол дереу роман жазуға кіріседі. Шығарма тез жазылады да 1913 жылы Қазандағы Каримовтар баспасынан «Бақытсыз Жамал» деген атпен жарық көреді. Қазақ әдебиеті тарихындағы тұңғыш роман дүниеге осылай келеді. Бұл кезде Міржақып өз шығармашылығын өлең мен проза жанрымен қатар дамытады. Міржақып өзінің алғашқы әңгімелерін «Қирахат» 1911 жылы кітабына енгізеді. Мұндағы әңгімелер орыс қазақ мектебінде оқып жүрген және 1902 жылы 1909 жылдары оқытушылық қызметте жүрген кезінде жазылған еді. Академиялық жазушы Сергей Ценскийдің ой-пікірінше, әңгіме арқашанда жас жазушылардың заңды жанры болып есептелетіні, сонымен бірге ол қысқа және қаншалықты эпикалы болса, соншалықты жазған болса, көркем проза барар жолдағы табиғи баспалдақ болып саналады деген болатын. Байқағыш сезімтал жас Міржақыптың осы жылдары дүниеге келген табиғатты жырлаған жырлары, жазғы кеш, шілде, көз атты әңгімелері табиғаттың әсем көріністерін, жыл мезгілдерін тамаша бейнелейді. Жазушының ең әдемі де қызықты әңгімелері Қазақ газетінде 1913-1918 жылдары еңбек еткен жылдары жарияланып тұрады. Осы кезең
туындыларында диалогтық негізгі құрылған ішік қайырлы болсын әңгіме анекдот үш құлақ реалистік әңгіме қызыл қашар әңгіме нақыл біздің болыс жарайды өсиетті әңгіме тік бақайлар сатиралық әңгіме читаю писаю тағы басқалар жатады. Міржақып Дулатов кеңістік саясаттың құрбаны болғаны мен оның осыдан бір ғасыр бұрын қазақты ояту жолындағы айтып кеткен ойлары әлі күнге дейін күн тәртібінен түскен жоқ деп айтуға болады. Ғұмыр болса, дәм жасса, ұлтымның келешегі үшін күш-жігерімді аямай еңбектене беруге борыштымын. Адассам халқыммен бірге адастым. Сәулесі жарық жолға ұмтылсам, ұлтыммен қосыла ұмтылып бағамын. Деген ақын өмірі патшалық Ресейдің қатыгез қуғынын көргеннен кейін сталиндік репрессияның құрбаны болған 20-шы ғасыр басындағы зерделі зиялылар идеялық тағдыры Міржақып Дулатұлына да тән еді. Әйтсе де іргелі ұлттың ірі мінезін танытқан озық ойшылдар қатарынан оның алар орны ерекше екені даусыз. 1913 жылы ол Ахмет Байтұрсынұлымен бірге қазақ газетін шығарып, басылымның бұдан кейінгі жұмысына белсене араласады. 1920 жылы Ташкентке келіп, сондағы Ақ жол газетінде қызмет атқарады. 1922 жылы жазықсыз қамауға алынады. Түрмеден шыққан соң 1922-26 жылдары Орынбордағы ағарту институтында оқытушы болады. 1928 жылдың аяғында бір топ қазақ зиялыларымен бірге қамауға алынады да 10 жылға сотталып 1935 жылы тұтқында қайтыс болады.